Қазына қаржысының молайуына тағы бір фактор оң әсер етері сөзсіз. Әлемде мұнай қымбаттай бастады. Шикізат нарығындағы бұл өзгерістерге не себеп? Әріптесім Зайнұр Байжігіт айтып береді. Зайнұр, сөз өзіңде. Рахмет, Бауыржан. Ресейлік сарапшылар 2017 жылы әлемдік нарықта қара алтын бағасы 60 долларға дейін көтерілу мүмкін дейді. Олардың мұндай болжам жасауына не себеп? Дәл қазір айтып берем. Мамандар алдағы жылы мұнай баррелі 70 пен 50 доллар аралығында саудаланады дейді. Себебі алдағы жылы қара алтынға сұраныс артуы тез, бұл бағаның көтерілуіне негіз болмақ. Баға тұрақтылығына тағы бір фактор әсер етпек. Ол қара алтын өндірісін қысқартуға келіскен елдерге тікелей байланысты. Қазірдің өзінде мұнай бағасының аздап көтерілгенін байқауға болады. Нью-Йорк пен Лондондағы электронды сауда биржасында WTI маркасы 52 доллар шамасында, ал Brent маркалы мұнай 54 доллар төңірегінде бағалануда. Берлинде терек жасаған күдікті Анис Амридің көзі жойылды. Оны Милан қаласында Италия полициясы қолға түсірген. Екі тәртіп сақшысы құжаттарын тексеру үшін тунистік азаматты тоқтатқан болатын. Ұлы кезегінде бір полицияға оқ жаудырып күш көрсетпек болған. Сол кезде екінші полиция күдіктіні атып өлтіреді. Кейін көзі жойылған азаматтың 24 жастағы Анис Амри екені расталды. Бұл туралы Италияның ішкі істер министрі Марко Минитти баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Еуропа елдерінде іздеуге жарияланған күдікті 12 адамның өмірін қиған лаңкес болуы мүмкін. Бұған дейін неміс басылымдары Анис Амридің Сирияға бет алып, сол жердегі лаңкестік топтарға қосылуды жоспарлағанын жазған. Естеріңізге салайық, Берлиндегі Рождестволық жәрмеңкеде лаңкес жүк көлігімен адамдарды басып өткен болатын. Полиция қызметкерлері Миландағы Сесто Сан Джованниде жергілікті уақыт бойынша сағат 3-те құжаттарын тексеру үшін күдікті адамды тоқтатқан. Сол кезде азамат бірден тапаншасын шығарып, тәртіп сақшыларына оқ атады. Офицер Кристиан Мувиоға оқ тиіп жарақаттанды, бірақ оның жағдайы қазір бір қалыпты. Ол дәрігерлердің бақылауында. Ал полицияға оқ атқан азаматтың көзі жойылды. Шұғыл ақпарат. Бүгін Ливияда 118 жолаушысы бар ұшақты белгісіз біреулер басып алған болатын. Жаңа ғана келіп түскен ақпар бойынша әуе кемесі Мальтаға қондырылды. Бұл туралы өзінің Твиттердегі парақшасына Мальтаның премьер-министрі Джозеф Мускат мәлімдеді. Оның айтуы бойынша қазір ұшақтағы адамдардың қауіпсіздігі үшін барлық шаралар жасалуда. Ал жергілікті басылымдар бұған дейін ұшақты басып алғандар әуе кемесін жарып жібермек болғанын жазған еді. Бауыржан, жақынан келіп түскен жаңалықтар легі бүгінге осындай болды. Рахмет, Зайнұр. Жалғастырамыз.